ұлттық валютадағы депозиттер көлемі де өскені көбейіп отыр. 46.6% өсіп, 184.7 миллиард теңгеге көбейген. Салымшылардың теңгеге сенімі бекіп келеді. Қазақстан теңге сарайы енді халыққа арнап алтын құймалар шығарып жатыр. Жауапты адамның жүрсе, сол уақытта жауапкершілікке яғни тартылады. Балаларды қараусыз қалдырмаңыз. Ақтөбелік тәртіп сақшылары жүгенсіз жүрген балалардың ата-аналарына ескерту жасамақ. Бала қауіпсіздігі атты шара жаз бойы жүргізіледі. Жақсылық қылсаң бүтін қыл. Топан судан зардап шеккендерге гуманитарлық көмек үлестірген Қызылай қоғам өкілдері адамдардың жол шығындарында өтеді. Тікелей эфирде тәуліктің қорытынды жаңалықтары студияда Гүлбаршын Ақатова, қайырлы кеш. Өткен айда облыста азық-түлік 0.5%-ға, азық-түлік емес тауар 0.16%-ға қымбаттады. Инфляция деңгейі мамыр айында 6.13%-ді құрады. Бұл республикалық 7.5% көрсеткіштен төмен. Сондай-ақ ақтөбеліктер соңғы уақытта екінші деңгейлі банктердегі депозиттерін теңгемен сақтауды жөн көреді. Долларды сатып алуда азайған. Бұл ақпараттар бүгін Қазақстан Ұлттық банкінің облыстық филиалында өткен брифингте жария етілді. Депозит нарығындағы жалпы көлемнің ішінде ұлттық валютадағы депозиттер көлемі де өскені көбейіп отыр. 46.6%-ға өсіп, 184.7 миллиард теңгеге көбейген. Соның негізінде ұлттық валютадағы депозиттердің үлес салмағы да 36.6%-ға дейін өсті. Сонымен қатар шетел валютасы нарығындағы ақша долларына тоқталатын болсақ, 16 жылғы 4 аймен салыстырғанда биылғы жылы тұрғындардың ақша долларын сатып алу көлемі 12.4%-ға төмендеп, 48.6 миллион құрады. Сату көлемі 72.3%-ға төмендеп, 24.6 миллион құрады. Елде халыққа арналған тазартылған алтын құймаларды сатып алу бағдарламасы іске қосылды. Алтын құймалар екінші деңгейлі банктер арқылы сатылады. Әзірге Алматы, Астана, Шығыс Қазақстан, Атырауда Еуразиялық халық банкі филиалдары сатып алуға келіскен. Қазақстан теңге сарайынан 10, 20, 50, 100 граммдық 4 түрлі алтын құйма шығарылды. Әр құйма қорғаныш элементтерімен қамтамасыз етілген арнайы орамада шығарылады. Қорғаныш орама құйманың сапа сертификаты, сондықтан құйманы ұқыпты ұстау және орауын ашпау қажет. Алтын құймаларды банктер клиентке күнбе-күн ақша төлеу, кері сатып алу арқылы олардың өтімділігін қамтамасыз етеді. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Балаларды қараусыз қалдырмаңыз. Бүгін қалалық жергілікті полиция қызметкерлерінің ұйымдастыруымен бала қауіпсіздігі атты шара өтті. Оған тәртіп сақшыларымен қоса мектеп мұғалімдері, күзет қызметкерлері қатысты. Шараның мақсаты кәмелетке толмағандар арасында қайғылы оқиғалардың алдын алу, қараусыз жүрген балалардың ата-анасына ескерту жасау. Мұндай шара енді әр жұма, сенбі және жексенбі күндері каникул аяқталғанша ұйымдастырылып тұрмақ. Жергілікті полиция қызметі осы қоғамдық құрылымдармен және күзеттің қызметімен сонымен бірге осы біздің қала бойынша мектеп мұғалімдерімен бірігіп іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Іс-шараның мақсаты яғни қоғамдық орын мен көшелердегі қылмыстардың алдын алу, болдырмау және құқық бұзушылықтарды анықтау. Сонымен қатар қазіргі таңда мына осы жазғы каникулға байланысты осы балалардың қауіпсіздігін сақтау мақсатында осы ата-аналар арасында жаңа түсіндіру жұмыстарын сонымен қатар олардың қауіпсіздігі жөнінде жұмыстар жүргіземіз. Бүгінгі шарауға 50 педагог, 7 күзет қызметкері мен 60-қа жуық полиция жұмылдырылды. Олар түнгі 11-ге шейін қала көшелерін аралап, қараусыз жүрген балаларды анықтамақ. Полицейлер кәмелетке толмаған балаларды көшеде қас қарайғанша жалғыз тастайтын ата-аналар бар екенін айтады. Мәселен, 1-ші маусым күні Сазды өзеніне 3 бала батып кетті. Үшеуі де қараусыз жүрген. Бала жоғалу дерегі биыл тіркелген жоқ. Әйтсе де тәртіп сақшылары ата-аналарды жауапкершілікке шақырады. Қызылай қоғамының облыстық филиалы бүгін көктемгі су тасқынында зардап шеккен отбасыларға қайырымдылық көмек көрсетті. 47 отбасы алдын ала жүргізілген сараптама нәтижесінде іріктелген, барлығы 200 адам. Олар жағдайы төмен отбасылар, жетім балалар, мүгедек, жалғызілікті қарттар, көп балалы жанұялар, жалғызбасты аналар санатынан.
Nömrü 40-cı mektepten bir bölmesi, tösek oran, azıq-tülük, gigiyenalı zatlar, ıdısayak, kiyim-keşekke tolıp tır. 47 otbasıga teñde bölüp koygan. Adamdar jeke tölküjatmen gelip, tesli zatlar da aldı. Gülnazım Joldasova kömekti alıp jatkan kelini Gülzayna Kulundayga eregelgen. Jas kelinçektердин koynunda 6-8 aylık bir-bir baladan. Kızılsu Mahambet ауданында 17 adam bolıp turup jatkan baspanaların şayıp ketken. Ilgal äli keppey jatır. Izgar men köktün iyisinen säbi turmak, özümüz auru tabatın bolduk deydi olar. Zattarımızın barlığı ketti. Sol endi kazırdın özinde de sol ırgelerden ketip turu. Sol jağagan ne? Балага сиырсты эле мен өзүм ошо жакында неден чыктым эмканадан чыктым ушундай кичкентей бала мен жекеден жер алдым сол жер алганы менден менде эч кандай казыр ол салатын козголуш болмай тур үйүмүн турсу сул иргесинен кетип Осындай отбасыларды Кызылай қоғамының облыстық филиалы алдын ала сараптама жүргізіп іріктеген ал заттай ақшалай көмек халықтан жиналған ең бірінші беріп отқанымызды көріп отырсыздар мына төсек орындар ішінде тіс шоткасы қол жуатыны бар Yani bərin qosıp bunan bütün produktı verip oturmuz. Bu produktı kırıp otkanı yendi. Yekkelden kürüş, şeker, greçnevi kaşı deyimiz. Onan bütün şay. Yağını yaytkanda, her bir adamga 8000'nin produktısı 6000'nin buna töse japtı verip oturmuz. Bizge kömekti Almatı'dan da geldi. Bir kasık bir, özünün atını aytpaydı. Ana жерде қарап отырсаңдар, посуданы сүрдіңіздер мына посуда. Мына посуданы біз тек қана Қызылай қоғамына деп жібердік. Оны біз мына жақтан келе жатқан попутный машинадан алдық. Соны алып мінеке қазір берейін деп отырмыз. Одан бөтен енді әрине бізге де қолғабыс сегіздің өте көп. Бұлар жағы мінеке мына дәрігерлер бар. Бұл кәдімгі мінеке медицина қызметкерлері. Сосын жаңа өзімізге көмек берген спонсорлар. Ұйымдастырушылар адамдардың алған көмектерін үйлеріне жеткізу үшін жол шығынын қоса төлет. Әрқайсына такси қызметіне деп 500 теңгеден үлестірілді. Бүгінгі қайырымдылық акциясына 1,5 миллион теңге жұмсалған. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Садақаны мешітке беріңіздер. Облыстық Нұрғасыр мешітінің баспасөз қызметі қалада мешіттерден басқа жерге қойылған садақа жәшіктерінің бәрі бірдей мешітке тиесілі еместігін хабарлайды. Мысалы, қала аумағында садақа центр деп аталатын қайырымдылық қорының жәшіктері бар. Аталмыш қор атынан қойылған жәшіктер Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Ақтөбе өкілдігіне тиесілі емес. Ондағы қаражаттың қайда жұмсалып жатқандығына облыстық өкілдік жауап бермейді. Өкілдікке қарасты садақа жәшіктері тек қала, аудан және ауыл мешіттеріне ғана қойылған. Сондай-ақ Мега Шығыс, Достық, Баршылық базарлары мен Құрмыш ауданындағы автодвигатель ғимаратында Ақтөбе медресесі колледжіне тиесілі 5 жәшік бар. Алла разылығы үшін садақаны мүмкіндігінше діни басқармаға қарасты мешіт медреселерге беру керек. Салықтық есеп нысандарын және оны толықтыру ережелеріне өзгерістер енгізілді. Биыл патент алған салық төлеушілер 1 шілдеден бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға арналған жарналарын 911 есептік нысандарында көрсетпесе патент бағасының қосымша есебін тапсыруы қажет. Қазақстан Республикасының міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы 2015 жылғы 16 қарашасындағы Номер 405-ші заңына сәйкес 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап дара кәсіпкерлерді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына аударымдарды және жарналарды есептеу, ұстап қалу және төлеу міндеттері сонымен қатар осы міндеттемелерді тиісті салықтық есеп нысандарына көрсету мәселесі туындайды. Ел аузында Ақтөбедегі қаралы жексенбі деп аталып кеткен билік лаңкестік деп баға берген оқиғаға биыл 1 жыл толды. Былтыр 5-ші маусымда 20-дан астам лаңкес Паллада Пантера қару-жарақ дүкендерін тонап, номер 66-да 55 әскери бөлімге шабуылдады. Ойранда 8 адам опат болды. Марқұмдардың артында қалғандары оларсыз 1 жылды қалай өткізді. Ұмытқымыз келетін естеліктер қайта жаңғырды. Толығырақ тұжырымда. Бұл жексенбі болатын. Түскі сағат 14:30-да Әлия Молдағұлова даңғылындағы Паллада қару-жарақ дүкеніне 25 адам баса көктеп кіріп келеді. Лаңкестердің ең кішісі 18 жастағы Сұлтан Қабиевтің қолында ғана жалғыз травматикалық тапанша болған. Қолындағы қаруымен ол дүкенші Андрей Максименконы көк желкесінен атады. Оразадағы Ойран қаланың қақ ортасында осылай басталғанда. Ассалаумағалейкум, бұл тұжырым студияда
Азамат Абылқайыр. Жараланған дүкеншіні бір сыпыраса тепкінің астына алады, қалғаны дүкенді тонайды. Шығуға беттеген олар аңшы мылтығымен Максименканы төсінен атып өлтіреді. Осындай аласапыранда дүкен кассирі дабыл тетігін басып, күзетке белгі жіберген. Дереу жеткен арнайы күзет қызметкерінің бірі сыртта қалып, екіншісі Мирхан Тәжібаев ішке беттегенде оны қылмыскердің бірі басынан атып өлтіреді. Паллада дүкенінен ланкестер 18 атыс қаруы, 2 травматикалық, 2 пневматикалық тапанша, 1 пневматикалық винтовка, 32 пышақ, 1000 жарымдай оқ-дәріні көшеге алып шыққан. Жолдасым көлігімен Тургенев жағынан келіп тоқтады. Дүкеннен атып шыққан 20 шақты қарулы жігітпен арасы 3 метрдей. Мен бәрін ас бөлмемнің терезесінен қарап тұрдым. Көлікке жүгіріп барып күйеуімді ішінен сүйреп шығарды. Содан біреу оны пышақтады да талдың түбіне лақтырып тастады. 3 рет пышақ сұғылған. Біреу кеудесінен, екеуі қарнынан. Ол тұруға оқталды. Сол уақытта оны қарумен атып 69 жасын толтыруға бір күн қалғанда қылмыскердің алдынан кездейсоқ тап болған Николай Онищенко ауруханада жан тапсырды. Жолдасының қалай өлтірілгенін өз көзімен көрген Галина Онищенко әлі есін жия алмай жүр. Бұл жыл өте қиын өтті. Дені сап-сау еңгезердей арсымнан айырылдым. Қазір міне жас шықты. Осы күні бірге саяжайда бау-бақша күттіммен айналысып жүрер едік. Оның өлімінен соң жарты жыл пәтерімнен шықпадым. Неге ол адамдар бейбіт халыққа тиісті? Әлі ақылма сияр емес. Өмір ойына бас бостандығынан айырылған ланкестер жазаларын жеңілдетуді сұрап, апелляцияға арыз берді деп естідім. Сот процестеріне қатыстым, қылмыскерлерді көрдім. Ылғи менің немереме татырлық жас жігіттер. Сол уақытта алдарына әйел бала шаға кездессе де олар қаймықпай өлтірер еді. Сотта кешірім сұрады. Ланкестерді еш кешірмеймін. Қолымда қаруым болса атып салар едім. Палладаның түбінде атысып, полиция қызметкерлерін жаралап, полиция көлігін емденген ланкестер екіге бөлініп кетеді. Полиция көлігімен 6 қылмыскер қаланың көне бөлігінде Жанқожа Батыр көшесіндегі Пантера қару-жарақ дүкеніне бет алады. Сол дүкенде бірінші болып дүкенге сауда жасауға келген қала тұрғыны Михаил Матросов өлтіріледі. Дүкеншімен Михаил Матросовтың бауыры оқ жарақатын алады. Ал Дмитрий Таңатаров бастаған 17 адам көше бойын жолаушылар автобусын кепілік алып, әскери нысанға баса көктеп кіреді. Әскери бөлімнің қақпасын бұзып кірген қаншерлерге бірінші болып бақылау өткізу бекетіндегі кезекші тойтарыс береді. Кіші сержант Берікжан Қалиев өлтіріледі. Баламның қаза тапқанына бір жыл толды. Әрбір ана үшін бір ауыр қайғы толмас, орны толмас ауыр қайғы. Берігімнің есімі бір жыл бойына бәрі де елеп ескеріп, ұмыт қалдырған жоқ бәрі де. Керісінше сол батыр қылып есімін ұрықтап жатыр. Бәріне алғыс айтамын енді. Енді ана ретінде айтарым, еліміз жұртымыз аман болсын, енді басқа айтарым жоқ. 6 маусым күні нөмірі 66-та 55 әскери бөлімде митинг өтті. Мұздай құрсанған қылмыскерлер алдынан қапыда қарусыз шығып, оққа ұшқан майор Даниял Майлыбаев және сатқындық пен өлім таласқа түскенде өлімді таңдаған қатардағы жауынгер Досбол Сапардың артында қалған ата-ана бауырлары бір жылда артқа тастап Ақтөбеге келді. Қатардағы жауынгер Досбол Сапарды ланкестер қару-жарақ қоймасына жол көрсет деп қинаған. Сарбазға бірнеше жерден пышақ сұғылады. Ештеңе айтқыза алмасын білген соң олар Досболды атып өлтіреді. Қаһарманның жасы небәрі 20-да ғана болатын. Бір жылда өтті арадан Алла. Келер ме деп ем, қаладан балам. Келмесіңді білгеннен соң қайғыменен қан жұттым балам. Отаным, елім, жерім деп балам, көз жұмды, қыршын кетті, жанын қиды балам. Бір ғана шумақ жеткізер едім сіздерге. Содырлардың ойранында әскери бөлімнің 6 сарбазы түрлі жарақат алды. Солардың бірі Сырым Сүндетов. 2 жерден оқ, 8 жерден пышақ жарақатын алған ер жүрек батыр әлі емделіп жүр. Қазір Шымкент қаласындағы әскери бөлімде қызмет ететін Сырым өткен күнді еске алғысы келмеді. Өзім сол кезде жарақатымды алдым. Одан бері бір жыл өтті. Бір жылдан бері көріп тұрғандарыңыздай шамалы өзімде жаңдай жақсы жағдай жақсы жағынан көрініп жатыр. Медицина қазір білесіздер өздеріңіз дамыған. Астана қаласында нейрохирургия бөлімінде емделіп, сол жерде процедураларды қабылдап жүрмін әлі де.
әлі де қабылдаймын бір жыл екі көлемінде. Ол күнді айтпай қойсам ба деп ем. Бүгін ол күн, ол күндік тақырып емес, ол күн өтіп кетті әрине, одан кейін бір жыл өтіп отыр арада. Айта кететін болсақ, тек өзіндікін екі жерімнен, огнестрельный и сегіз жерімнен ножевой ранение алған болатынмын. Марқұмдар ұлттық ұлан офицері Даниэль Майлыбаев 2-ші дәрежелі айбын орденімен, кіші сержант Бергжан Қалиев және қатардағы жауынгер Досбол Сапар 3-ші дәрежелі айбын орденімен наградталған. Жарақат алған қатардағы Бақтияр Қайырбеков, Сырым Сүндетов пен Денис Чернишов жауынгерлік ерлігі үшін медальмен марапатталды. Осында біздің ұлттық ұлан отанды елді қорғауға дайынбыз. Дайынбыз. И қай жерде жүрсе де сіздер өз көріп отырсыз. Біздің сарбаздарымыз өз отанын ерлік көрсетіп қорғауға дайынбыз. Қазір біз осында жылда біз осы жерде өз іс-шараларымызды өткізіп отырмыз. Әзірше жаңа көрдіңіз, контрольно-пропускной пунктта біз осында дағы да инженерлік біз сооружение дағы да жасап отырмыз. Осында күле заборды қазір біз көтереміз. Я заборды біз әделіп түнде күндіз әделіп сол приборлар сатып алдық. Оны қазір қоямыз. Сосын видеонаблюдение, сол приборларды қояйын деп отырмыз. Ол бір жағынан. Арнайы операциялар нәтижесінде 9 қылмыскер ұсталып, 18-і өлтірілді. Соның 4-теуінің 10-шы маусымда Некрасов көшесінде отырар сауда үйі орналасқан көпқабатты үйдің 52-ші пәтерінде жасырынған жерлерінен көздері құртылды. Арнайы операцияны ұлттық қауіпсіздік комитеті мен полиция бірлесе жүргізді. Арнайы операциядан кейін подъезді қалай болса солай жөндеп беріп кетті. Әсіресе төменгі бірінші, екінші, үшінші қабаттарда терезе, есіктер, баспалдақтар қираған еді. Қалыпқа келтіріп бермеді. Бір қуанатынымыз қазір айналамыз тыныш, пәтер жалдаушылар саны да азайды. Тәртіпсіздіктер болған жоқ. Ешкімді көрген жоқпыз біз деген кіріп шығып айтып отырмын ғой мен 3 күн осында тұрған мен даже көрген неткен жоқпыз. Сол күн как раз мен базардан келдім. Мен ешқандай сыс болған жоқ. Мен де еш шал алмайтам говорю, мыналар ден әлгі қазалығым болды ғой. Сонда деген тыныш сол үшін тыныш болған шығар дедік. А так неге ешқандай не болған жоқ. Тыныш барлығы да. Қазір сезікті адамдар бар ма жалпы? Жоқ, подъездіміз шүкір жақсы қазір деген нормал. Иә, біздердің қазір квартиранттар жоқ. Ну, былай семейный квартирант бір квартира бар, а так былай квартиранттар, былай суточный жоқ. Кеткелі ремонт істеді хозяина, а бірақ жаңағыдай келіп тұрып жатқан ешкім жоқ. Оны көрген жоқпыз. Енді бұл жерде арнайы операция жүрді, көп жаңағы терезелер сынды, есіктер қирады, содан кейін жөндеу жұмысы жүргізілді ме? Енді жүргізілгенде істеп берді ғой, әйтеуір шамалап бояған сияқты болды, неткен болды. Ну жөнді дұрыс деген жоқ енді шыны керек. Акиматтан жаңағы аким бәрі келді ғой, қалалық та нелер де, бірақ істеп береміз, істеп береміз деп соны шалапал әйтеуір неткен болды, былай ештеңе дұрыс деген жоқ шыны керек. Әйтеуір маған тек мына есік салып берді, мен есігімді атқан ғой. Маусымдағы қырғынға күдікті 29 адам ұсталды. Былтыр 28-ші қарашада сотта қақтығысқа тікелей қатысқан 9 қылмыскердің 7-і өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Тағы 2-іне 20-22 жыл жаза кесілді. Өзгелері де жасаған қылмыстарының деңгейіне сай жазаларын алды. Қалада бүлік жасаған лаңкестердің полиция, түрме, өзгеден нысандарға шабуыл жасауда жоспарлағаны белгілі болған соң, құқық қорғау органдары ғимараттарын биік дуалдармен, тікенек сымдармен қоршап тастады. Кіреберісте күзет күшейтілді. Террор қауіпіне дайындық басталды. В ходе точных операций совместно с Департаментом комитета национальной безопасности области ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментімен бірге жүргізілген операциялар кезінде 20 радикалды топтың көзі құртылды. Олар террористік, экстремистік және жалпы сипаттағы қылмыстар жасаған. Теріс діни ағымды ұстанушы 72 адам қамауға алынды. Адам зорлап, құлдықта ұстаған, мешіт тонаған, осы секілді 30 қылмыс жасаған үшін 23 дәстүрлі емес діни ағым өкілі ұсталды. Олардан 6 қару, 1 граната, экстремистік мазмұндағы материалдар тәркіленген. Радикалды топтарды қаржыландырып отырған арналардың жолы кесілді. Көші-қон нөпірін бақылау күшейді.
Lankestik jaylağan yelderden gelgen 199 adam kere qaytarıldı. Terörizm jasağan üçün halkaralık izdeude jürgen Özbekistan azamatçası ustalıp yelden şığarıldı. Qaladağa 26 küzet mekemesi tekserildi. Olardın 2000'dan astam qaruı bar. 13 mekemede atıs kuraldın saqtau tertibi buzulgan. 400'den astam qaru tärkilendi. Lankestik jasau kaupı joğara 779 nisan tekserilgen. 183'nin iyesine kemşiliklerdi tez arada joyu turala eskertu jasalda. Qaru satatın dükendir tövlük boya küzette. Выведены 4 наружных и 9 внутренних видеокамер всех 4 оружейных магазинов. Ішкі істер департаментінің жедел басқару орталығы инспекторлары 4 сыртқа 9 ішкі бейнекамера арқылы қару сататын 4 дүкеннің іші сыртын бақылап отыр. Қару тұрған стендтер темір тормен қоршалды. Сөрелерге қолдануға жарамайтын қарулар немесе олардың фото үлгілері ғана қойылды. Әкімшілік ғимараттарға, мемлекеттік мекемелер мен халық көп шоғырланатын орындарға шабуыл жасау сценарийі бойынша қалада 30 оқу-жаттығу жиыны өткен. Полиция өкілі Арыстан Ғани Запаровтың айтуынша, халықтың террорлық қауіп туралы білімі артты. Егер 2016 жылдың бірінші жартыжылдығында полицияға күдікті зат туралы бір хабар түссе, лаңкестік оқиғасынан кейін тұрғындар сақтық танытып, тәртіп сақшыларына 43 мәрте хабарласқан. Биыл Ақтөбе полициясының материалдық-техникалық базасын жаңарту үшін бюджеттен 3,5 миллиард теңге бөлінді. Биыл Ақтөбе полициясының материалдық-техникалық базасын жаңарту үшін бюджеттен 3,5 миллиард теңге бөлінеді. Тұжырым тамам, аман сау болыңыздар. Қазір арнамызда шағын жарнама, одан соң көретіндеріңіз. Жедел жәрдем қызметінің дәрігерлері түрік әріптестерінен үйренгенді тәжірибеде пайдаланатын болады. 75 дәрігерге сертификат тапсырылды. Жас теннисшілер марапатталды, олардың бәрі де спорт шебері атағына үміткер. Тікелей эфирдегі жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Адамның денсаулығы мен ұзақ өмір сүруі алғашқы көрсетілген медициналық көмекке байланысты. Жедел жәрдем қызметкерлері дер кезінде сырқатты анықтап, шұғыл әрекет ете білуі керек. Бұл түркиялық ақ халаттылардың пікірі. Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінің ғимаратында 4 күндік семинарға қатысып, түркиялық мамандардан дәріс алған 75 дәрігерге сертификат табысталды. Bugün burada kapanış konuşmasını yapıyoruz. Biz 4 günün içinde jürek kan tamırı ауруулары, kan kısım ауруу кезіндегі шұғыл әрекетпен адам өмірін сақтап қалу жолдары жайлы түсіндірдік, тәжірибе жүзінде көрсеттік. Медицина саласы бір орында тұрмайды, күн сайын жаңарып жатыр. Дәрігерлердің біліктілігі мен өз мамандығына деген сүйіспеншілігі болса ғана, ол адам өміріне араша бола алады. Біз енді күз мезгілінде ақтөбелік әріптестерімізбен тағы жолығамыз, шеберлік сағаттарын өткіземіз деп келістік. Сертификатқа ие болған дәрігерлер қалалық жедел жәрдем бекетінің мамандары. Олардың ішінде фельдшерлер де бар. Білікті мамандар Ақтөбедегі әріптестеріне 4 күн бойы шеберлік сағатын өткізген болатын. Кардиобригаданың қызметін жақсарту, инсульт, инфаркт кезіндегі шұғыл әрекеттер жайлы түсіндіріліп, іс жүзінде көрсетілді. Шетелдік әріптестермен тәжірибе алмасу шарасы алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Елде ардагерлер ұйымдарының құрылғанына 30 жыл. Облыстық ардагерлер ұйымы бұл датаны бүгін Нұр Отан партиясы филиалының ғимаратында атап өтті. 52 ардагерге орталық ардагерлер кеңесінің арнайы мерекелік дипломдары мен медальдары табысталды. Облыс әкімінің алғыс хаттары тапсырылды. Ардагерлер ұйымы орталық кеңесі мерекелік медаль шығарғанды. Соның бір 18-ін біздің облысқа берді. Соның үшеуіміз барып әуіні барғанда Астанадан алдық та, қалғанын бүгін береміз. Соғысын, соған байланысты, осыған байланысты облыс әкімі Бердібек Мәшбекұлы өзі алғыс хатын етті. Он шақты адамға соны береміз. Соғысын, тағы орталық кеңестің құрметті грамотасы бар, алғыс хаттары бар, тағы басқа марапаттар, соның барлығын бүгін тапсырамыз осы қатысқан адамдарға. Бүгін той, мереке. Қариялар шағын концерт тамашалады, сондай-ақ мейрамханада мерекелік дастархан жайылған. Бүгінде облыста 8000-нан аса ардагер тұрып жатыр, 92-сі Ұлы Отан соғысының ардагерлері, 7636-сы тыл еңбеккерлері. Бүгінгі жиында проблема көтерілмеді. Ақсақалдар бір-бірімен көріскеніне қуанышты. Үстел басында отырып, хал-жағдайдан хабар алысып, емен жарқын әңгімелесті.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ақтөбе жұрты экономика ғылымдарының докторы профессор Ғалымжан Нұрышевті еске алды. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде Қазақстандық қоғамды әлеуметтік жаңғырту аясында педагог кадрлар дайындау атты 2 күндік республикалық ғылыми практикалық конференция өтіп жатыр. Шараға еліміздегі жоғары оқу орындарының ғалымдары, магистранттар мен студенттер, профессордың бауыры Гүлжихан Нұрышева келді. Бүгінгі конференция экономия ғылымдарының докторы, профессор Ғалымжан Жұмабайұлы Нұрышевтің өмірі мен қызметіне оның 60 жылдық мерейтойына арналып отыр. Ол кісі өзінің өмірін осы педагогикалық кадрларды дайындауға, Қазақстанның білім беру жүйесін қалыптастыруға арнаған адам. Осы мақаласында елбасы жаныңда жүр жақсы адам деген мақалдың байыбына бара бермейміз. Шындығында біздің айналамызда өзінің өмірімен, өнерімен, ғылымымен, білімімен бізге үлгі болатындай замандастарымыз көп деген болатын. Міне Ғалымжан Жұмабайұлы Нұрышев, оның жұбайы Күлімхан Бакен қызы Шөптібаева бізге осындай үлгі болатын замандастарымыздың бірі десек, бұл артық айтқандық болмайды. Ғалымжан Нұрышев 2004-2012 жылдары Ақтөбе мемлекеттік педагогикалық институтында ректор болды. Оқу орнына басшылық еткен жылдары әлемнің көптеген университеттерімен әріптестік байланыс орнатып, республикадағы жетекші білім ордаларының біріне айналуына үлес қосты. Ол 100-ден астам ғылыми мақаланың, 5 монографияның авторы. Ғалымжан Нұрышев жұбайы әлеуметтану ғалымдарының докторы Гүлімхан Шөптібаева екеуі 2012 жылдың шілдесінде жол апатында қайтыс болды. Теннистен облыстық балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебі жылды қорытындылады. Бүгін жыл бойы түрлі турнирлерде жеңіске жеткен 10 бала алғыс хатпен марапатталды. Биыл деген Қазақстан Республикасының чемпионаты болды. 14 жасқа дейін ол Өскеменде болды. Сол жерде біздің Тасқали Даниял деген баламыз бірінші орын алды. Қазақстан чемпионы болды. Содан кейін бізде АТФ, ITF болды 14 жасқа дейін де Шымкент қаласында біздің балдарымыз бірінші, екінші, үшінші орынға ие болды. Енді биыл деген осы оқу жылымызда болмаған нәрсе биыл деген 10 бала үміткер спорт шебері болды. 10 бала. Бүгін сол 10 баламызды марапаттаймыз. Алғыс хат алғандардың қатарында Даниял Тасқали, Даниял Дәркен, Адел Баймағанбетова, Александр Чернамаз, Артур Хайрудинов бар. Бұл 10 теннисші осы жылы Қазақстанның спорт шебері атағына үміткер дәрежесін алды. Ақтөбеде қазір кәсіби тенниспен 555 бала айналысады. 230-ы осы мектептің тәрбиеленушісі. Маусым айының соңында теннис мектебінде жастар ойындары өтеді.